Пайғамбар саллаллаху алейхи салям: "Иза мата ибн адам инқата амалу", егер адам баласы өлсе, оның амалы тоқтайды деді. "Илля ан саласа", тек үш нәрсе бар, арқасынан баратын деді. Біріншісі, "Вавариду салихан яду лаху", оның салих перзенті болса, оған дұға қылса. Салих перзент қашаннан басталады десе, мен осы бүгіннен басталады. Дүниеге келді, сен оны бір күні біреу келеді, "Мен балам 4 жаста, мен тәлім беруден кешікпедім ба?" сен 4 жыл кешігіпсің деді. "Мен балам 4 жасар, мен тәлім беруге әкелдім сізге. Осы мен тәлім беруден кешікпедім ба?" десе, сен 4 жыл кешігіпсің дейді. Баланың тілі шыққаннан бастап оған Аллах деп үйретті. Үйретуіміз керек. Аллах деп. Баламыз тілі шыққаннан бастап пайғамбарым Мұхаммад деп үйрету керек. Саллаллаху алейхи уассалам. Баланың тілі шыққаннан бастап менің дінім Ислам деп үйрету керек. Баланың тілі шыққаннан бастап менің кітабым Құран деп үйрету керек. Төрт дос деп үйрететін баяғыда ата боламыз. Төрт дос деген кім ол? Төрт халифа. Төрт халифаның аттарын үйрету керек. Ашер мөшер біл жаннан үйрету керек. Міне бұл тәлім тәрбие осыдан басталады. Тәлім тәрбие ол бала жүре бастаған емес, бала туылғаннан басталады. Әрбір қадамына қазір бізде мәселен телесериалдардағы мәселен актерларды баламыздан көрі жақсы танимыз. Баламыздан көрі оған жанымыз қатты ашиды. Егер баламызды одан көрі жақсы танысақ, баламызды одан көрі қатты жанымыз ашса, баламыздың тәлім тәрбиесімен шұғылданады. Балдарымыз қазір күндегі әртүрлі ағымдарға кетпейтін еді. Қазір күнде қанша ағымдарға кетіп жатыр балдарымыз? Ойлайсың, бүкіл дүниедегі ағымдар Қазақстан кеп қалды ма деп. Бұны ағайындар біздің Шымкентте онша көріне бермейді. Шымкентте имам Абу Ханифа, имам Азам мазхабын ұстайтындар көп. Аналар мәселен мешітке келсе 20-30 онша көріне бермейді. Бірақ ана батысқа баратын болсаңыз, кейбір мешіттерде 100% имамнан басқасын бәрі солай. Имам